Бейбітшілік пен ұлтаралық келісім. Бұл тәуелсіз Қазақстанның тірегіне айналған егіз ұғым. Бірі болмаса, екіншісінің маңызы жоқ. Осыны түсінген қазақстандықтар ұлт пен ұлысқа бөлінбей, барлық қиындықтарда төзімділік танытты. Ең бастысы, ата заң азаматтардың тірегі бола білді. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Конституцияда зайырлы мемлекет деп айқындалған Қазақстан бүгінде 18 конфессия және 140 этнос өкілдеріне мекен болып отыр. Халықаралық конфессияаралық диалогтың орталығына айналды, әлемді мойындатты. Соның айқын көріністерінің бірі діндер көшбасшыларының жиыны. 4 рет Астанада бас қосқан дінбасылар барлық діндердің міндеті ортақ екеніне көз жеткізді. Ол зайырлы қоғам қалыптастыру. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 2050 даму стратегиясында осы бағытқа басымдық берген болатын. Это светское общество. Бұл зайырлы қоғам және жоғары руханият. Осы құндылықтар арқасында біз әрдайым жеңіске жеттік. Елімізді нығайттық, ұлы жетістіктерімізді еселедік. Жаңа қазақстандық патриотизмнің идеялық негізі осы мемлекет құраушы жалпыұлттық құндылықтарда жатыр. Зайырлы мемлекеттің діңгегі рухани құндылықтары жоғары қоғам, отан сүйгіштік, мәдениеттілік пен салт дәстүр негіздері оған бастау болмақ. Демек, өткенін ұмытпаған, бүгінін ұлықтаған жұрттың келешегі де жарқын.